Ақтөбенің Шалқар ауданы Қаратоғай елді мекеніндегі балабақша қызметкерлері басшылық тарапынан қысым көрсетіліп жатыр деп шағым айтуда. Айтуларынша, меңгеруші қарауындағы тәрбиешіні сырқатына қарамай айға жоқ жұмыстан жібермеген, ақыры сырқаты дендеген тәрбиеші ауыр ота жасатуға мәжбүр болыпты. Ал балабақша басшылығы бұл деректі жоққа шығарып отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміздің бейне материалынан көре аласыздар. Дау Қаратоға елді мекеніндегі Толағай балабақшасында болған. Мектепке дейінгі білім беретін мекемеде бала саны құжат бойынша 24 деп көрсетілгенімен, іс жүзінде тек 7 бала ғана келіп отырған. Мекеме қызметкері Дәуірбек Мырзағарының айтуынша, балабақша меңгерушісі мекеме жабылып қалады деген үреймен тәрбиеленушілердің санын құжат бойынша көбейтіп, олардың төлеуі тиіс ақысын қызметкерлерге мәжбүрлеп төлетіп келген. Бірақ босқа ақша төлеуден шаршаған қызметкердің бірі, әдіскер психолог Дәуірбек Мырзағары басшылыққа қарсы шыққан. Балабақша меңгерушісі оны осында қызмет жасайтын келіншегімен бірге үш рет жиналысқа салып, ұжымды қарсы қойды. Ол азда келіншегімді соққыға жықты, дейді психолог. Сенің жолдасың ақшаны қысқарттырды, ары жаз, бәріміз деп келіншегіме өзі жүгіреді. Мен барсам, өзі келіншегім домаланып жатыр екен. Сосын жүгіріп мен Күзембаев Тәжіғалиға бардым, жалғасаға жоқ орында. Орында сіз қалдыңыз, жүріңіз. Келіншегім андай болып атты, медбикеге бардым жүгіріп. Орында жоқ медбике. Сосын көрші ауылдың медсестрасына бардым, ол да біздің ауылдың тұрғыны еді. Ол келіп, направление бере алмай, менің құзырымда емес деп, мен тыңдамай келіншегімді алып кеттім. Бірақ арыз жаздым, дәуірдіше қабылдаған жоқ арызды, келіншегімдікін де менікін де. Қансырап жатыр, өлтіремін бе келіншегімді. Дәуірбек Мырзағарының айтуынша, жұбайы Гүзәл Мырзағарина денсаулығына байланысты қалаға, ауруханаға баруға сұранады. Бірақ меңгеруші оны жұмыстан жібермей қойған. Үшеуі келіп балалар бөлмесіне. Меңгеруші қол көтермей айтты. Мен айттым меңгеруші апайға, апай қол, ана екеуі де қол көтеріп жатыр, Оразбай Перизат пен Нянька қасымдағы Райгүл апай. Қол көтер, апай мыналарға айтыңызшы, қойсаңдаршы десем. Бұл жерде мен ешкімге тыйым сала алмаймын, бұлар өздері біледі саған не істейтұғынын, дейді. Бұл жерде мен ешкімге ештеңе айта алмаймын, әркімнің өз еркі не істесе де, дейді. Ешкімге ештеңе айта алмаймын, апай үстіңізден арыз жазамын, неге қол көтересіз дегенімде, саған бұл жерде куә болатын адам жоқ, дейді. Алайда олар қалаға келісімен басшылары хабарласып, жұмысқа қайта шақыртып алыпты. Аяғы ауыр Гүзәл Мырзағарина өзінен қан кетіп жатқанына қарамастан 20 күн бойы жұмыста жүрген. Кейіннен жағдайы нашарлап, қалаға ауруханаға келгенде оған дереу күрделі операция жасалды, дейді дәрігерлер. Мырзағарина Гүзәл бізге шұғыл жағдайда түсті. Ол келгенде ішінің төменгі бөлігінің қатты ауыратындығына шағымданды. 20 күн бойы қан кеткен, кеш келді. Сондықтан дереу ота жасадық. Ота сәтті шықты. Қазір бізден емін алуда. Қазір қаржы полициясы да балабақшаның қаржылық жағдайын тексеруге кірісіпті. Мұғалжар аймағы бойынша қаржы полициясы аудан аралық басқармасының өндірісіне Шалқар ауданының прокуратурасынан әйім есімді азаматтың Қаратоғай селосында орналасқан Шалқар ауданының білім дене шынықтыру және спорт бөлімі Толағай мектепке дейінгі балалар мекемесінің меңгерушілерінің заңсыз іс-әрекеттеріне қатысты жазған арызы түсті. Осының негізінде тергеуге дейінгі тексеріс шаралары жүргізілуде. Ал балабақша меңгерушісі Ұлтуған Елеукеновамен жолығудың сәті түспеді. Байланыс телефонына бірнеше рет хабарласқанымызбен жауап болмады. Алайда меңгерушінің жұмыс орнына телефон соққанымызда өзін шаруашылық бөлімінің қызметкерімін деп таныстырған Сандыбай Ахметов бұл жағдайды былай деп түсіндірді. Сен полиция тексеріп кетті кешегіде. Областной фильм полиция келді, районный прокурор келді, прозы, областной прокурордың прозысы менен келді. Бізде бәрі шешіліп жатыр, онда ешқандай проблема жоқ. Шаруашылық меңгерушісінің сөзінше Дәуірбек Мырзағары меңгерушінің орнына көптен бері таласып жүрген екен. Сондықтан жұмыс берушіге жала жауып отыр, дейді ол. Енді балабақша ұжымы шағымданушының өзіне тәртіптік жаза қолдануды сұрайды. Ал ерлі зайыптылар болса полицияға шағымданбақ. Себебі дәрігерлер Гүзәл болашақта бала сүйе алмай қалуы мүмкін деп отыр. Ақмарал Төлебек, Бақтыр Ахметова, Аманжол Айтмағанбетов, Артем Злобин, 7-ші арна.